Баршаңызға сәлем. Қамыр жайғанда, қамыр илегенде барлық консистенциясы керемет болса, сіздің қамырыңыз да өте әдемі болып шығады, өте тәтті болып шығады. Сондықтан қамыр илеуді қамыр жаюды ең бірінші қамыр илеуден бастаймыз. Өйткені сіздің қамырыңыз жұмсақ болып кетсе, ол кейін жақсы жайылмайды. Жайылған күннің өзінде де ол езіліп кетеді. Ал қалың болып кетсе, қалың қамыр жайылуы қиын болады. Сондықтан ол қатты қамырды негізі кеспеге қолданған өте керемет болып шығады, езілмейді, керемет болып шығады. Және де осы қамырды орташа, яғни қолға жабыспайтын, және де қатты емес, орташа етіп жақсылап илейміз. Оны июін қандырамыз, жарты сағат июін қандырамыз. Одан кейін тағы да бір илеп қоямыз, тағы да ол 15 минут тұруы қажет. Содан кейін барып ұрпағымызды сеуіп жая бастаймыз. Және де қолмен басқан кезде екі жағын, жан-жағын ғана басамыз, ортасын баспаймыз. Өйткені қамыр жайған кезде ол өзі ортасы жұғарып кетеді. Одан кейін қамырды жайып жатқан кезде тек шетін ғана басасыздар, ортасын мүлдем баспаймыз. Осындай қамыр әдемі керемет болып шығады. Негізі қамыр жаюдың техникасын білсеңіздер өте оңай. Бір жаған қамырды қайта жайғыларыңыз келіп тұрады. Осылай керемет қамыр болып шықты. Баршаңызға осы кеңесім ұнап жатса, мен қатты қуанамын. Және де қандай видео көргілеріңіз келеді, комментарийға қалдырып кетіңіздер. Сіздермен бірге болған Таңшолпан. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Баршаңызға рахмет.